Өрт оқиғасы 16 тамыз күні сағат 14:43-те Төлеметов көшесімен Бәйдібек би даңғылының қиылысында орын алды. Тендра саябақ аумағында гектардың 1/3 бөлігін құрайтын құрғақ шөп пен 20 ағаш өртенген. Өрт сөндірушілер жалынды тез арада сөндірді. Өрт сағат 15:06-да оқшауланып, сағат 15:12-де толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Оқиға орнына 20 қызметкер мен 4 дана техника жұмылдырылды. Түркістан облысында жүргізуші жалған нөмірлермен көлік жүргізген. Бұл туралы Сарыағаш ауданының тұрғыны хабарлап полицияға жүгінді. Жас жігіттің айтуынша, ол жол ережесін бұзбаса да оған айыппұлдар келе бастаған. Осыдан кейін ол көлігінің мемлекеттік нөмірін басқа біреу тағып алған болуы мүмкін деп күдіктене бастаған. Расында да облыс жолдарында Мерседес көлігінің өзгенің нөмірімен жүргені белгілі болды. Жүргізуші нөмірдегі әріпті өзгертіп басқасын жабыстырып қойған. Сондықтан жол ережесін бұзған үшін салынған айыппұлдар оған емес Сарыағаштық тұрғынның, яғни арыз иесінің атына келген. Жылдамдықты асырған үшін салынған айыппұлдардың жалпы сомасы шамамен 90 мың теңгені құрады. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі 590-шы бабы 1-ші бөлігімен хаттама толтырылды. Сонымен қатар ағымдағы жылдың басынан бастап қазіргі таңға дейін жалған мемлекеттік нөмірлерден тапқан 30-дан астам жайттар анықталды. Шымкентте жалған полицей ұсталды. Тәртіп сақшылары көшеде форма киген ер адамнан жалған қызметтік куәлік тәркіледі. Анықталғанда ер адам полиция формасын қаладағы дүкендердің бірінен алған. Бұл дерек билік өкілінің немесе жауапты мемлекеттік лауазымда атқаратын лауазымды адамның атағын өз бетімен иемденіп алу бабы бойынша тіркелді. Жалған полиция қызметкері 19 жастағы Түркістан облысының тұрғыны болып шықты. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүріп жатыр. Түркістан облысының полиция қызметкерлері түнде Самара-Шымкент тас жолының 2059 шақырымына рейдке шықты. Жолдың бұл бөлігінде Түркістан облысының аумағына Қызылорда облысынан көліктер кіреді. Тәртіп сақшылары өтіп бара жатқан көліктерді тексеріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жадынамалар таратуда. 19 шілдеден бастап Түркістан облысы аумағында қауіпсіз жол республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Іс-шара төтенше жағдайлардың және жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында жүргізілуде. Брифинг барысында сонымен қатар азаматтарға мынау жол жүру ережелерін қатаң сақтауды, әсіресе жылдамдықты, одан басқа да мынау жол қарсы бетке шықпау жөнінде тиісті нұсқамалар беріліп, осындай негізінен жол жүру ережелерін, жол белгілерін, жол таңбаларын сақтауды жөнінде түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жыл сайын ел жолдарында жүздеген азамат қаза табады. Жол көлік оқиғаларының көпшілігі жол ережесін бұзу салдарынан болады. Қойылсын.